Қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру атты елбасы жолдауын облыстағы көшбасшы жастар насихаттауға кірісті. Жүктелген міндеттер мен тапсырмаларды түсіндіріп қана қоймай, өздерінің тың идеялармен, жаңа бастамалармен бөлісуде. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Мемлекет басшысы жаңа жолдауында жастарды қолдауға арналған шараларды қамтитын әлеуметтік сатының ауқымды платформасын қалыптастыру қажеттігін айтты. Сондай-ақ келер жылды жастар жылы деп жариялауды ұсынды. Елбасының бұл бастамасын сыр жастары қуаттап, тіпті бірқатар тың жобаларын ойластырып қойды. Мәселен, қараша айында Жас Отан Орда ресми сайты іске қосылмақ. Қала жастарының ұсыныстарын қабылдау мақсатында ашылатын бұл сайтқа әрбір азамат өзін толғандырған сауалдар мен ұсыныс пікірлерін жолдай алады. Осы жастар жылын мазмұнды етіп атап өту үшін Жас Отан Орда деген сайтты іске қосқалы отырмыз. Ол жерде әрбір жас өзінің ұсынысын, идеясын айта алады. Мысалы, жастар жылында мынандай дүниелер жасалса деген секілді. Одан кейін келесі бізде жастардың уақытын тиімді пайдалану ең басты мақсатымыз осы. Сондықтан қазір бізде көбінесе кітапханаларымызды жаңғырту жұмыстары күтіп тұр. Сондықтан біз кітапханаларды заман талабына сай етіп, жаңғыртып, білім орталықтарына айналдыруды көздеп отырмыз. Аймақ жастарын ағылшын тіліне үйретуде күн тәртібінде. Осы орайда Дилда Тәжібаев атындағы әмбебап кітапханасында English Club қолжетімді ағылшын курстары мен әлеуметтік желіні тиімді пайдалануды үйрететін блогер мектептері ашылмақ. Ал жаңадан кәсіп бастаған жастар үшін бизнес-ментор жобасы жоспарлануда. Сондай-ақ мүмкіндігі шектеулі жастар үшін мотивациялық кездесуді ұйымдастыру көзделіп отыр. Оғаннан кейін осы мүмкіндік шектеулі жастардың да арасында осы жаңа спорт түрлерін ашсақ, жаңа спорт үйірмелерін ашсақ, өздеріңіз білесіздер, қазір Азияда ойындары үлкен сұранысқа ие, түрлі жетістікке жетіп жатыр. Кеше жақында ғана Малайзияда өткен Азия ойындарынан да көп үміт күттік, және біраз жетістіктер де болды. Сондай спорт түрлерінде осы жастарды тартсақ, жастарды бейімбесек деген ой бар. Тағы бір жаңалық жас өнертапқыштарды қолдау мақсатында Жас Отан жастар қанаты Нуринчич республикалық инновациялық жобалар байқауын жариялады. Байқау үш кезеңнен тұрады. Жобаға қатысушы өтінімдер 30 қарашаға дейін қабылданады. Мұхтар Талғат Сыдықов, Түрехан Кожақмет, Қызылорда телеарнасы.